Қымыз бие сүтінің ашыған түрі. Базардан немесе дүкендерден қымыз сатып ала отырып, оның қалай жасалғанын, қандай жағдайда дайындалғанын біз біле бермейміз. Қымыз жасау технологиясы және сүтті биелерге қалай қарау керек екені бүгінгі бағдарламада әңгіме болмақ. Қымыз туралы ең алғашқы деректер энеолит дәуіріне жатады. Адамдар қымыз ашытуды 5000 жыл бұрын үйренген екен. Көшпенділер бұл сусынды дайындаудың тәсілін құпия сақтаған. Осы күнге дейін жеке шаруашылықтарда биені қолмен сауып, қымызды күбілерде қолмен піседі. Ал шаруашылықтағы адамдар үнемі сауын биелерін бақылап жүруі керек. Өйткені бие сауынның арасы 2 сағаттан аспауы тиіс. Қазақстанда бұл уақытқа дейін ірі өнеркәсіптік өндірістер болған емес. Бірақ бие сүтінен құрғақ сүт алу үшін жаңа технологияларды бейімдеуге тура келді. Құрылысты 2014 жылы бастадық. 10 айдың ішінде кешенің құрылысын аяқтадық. Барлығы еуропалық нормаларға сәйкес келеді. Металл құрылғыларды, қақпаны, тағы басқасын Германиядан әкелдік. Сумен жабдықтаудан бастап, сауын жабдығына дейін барлығы еуропалық стандарттарға сай жасалған. Фермерлер 12 километр электр жеткізу желісін тартып, су айдайтын мұнара салған, тіпті ұялы байланыс қарналған мұнарада орнатқан. Бүгінгі күні мал басының саны 2500-ге, оның ішінде аналық бастың саны 1500-ге жеткен. 700 биені күні-түні сауады. Бұл жылқының бір жақсысы жабенін даладан жайылып келеді. Анау шығын көп шықпайды бізден. А бірақ мынау сауға қойған кезде 5 рет сауамыз ғой бір күн. Бір күні 5 рет сау отырмыз бір дойкада. Дойный цикл дейді ғой. Таңертеңнен кешке дейін 5 рет айналады бұл биелер. Сонда жем мен сұлы және шөппен тамақтандырамыз. Оның бәрі таза, өзіміздің фураж өзіміздің. Мына тұрған қондырғының арқасында биелер бар жоғы 2 минуттың ішінде сауылып шығады. Оларды шамамен күніне 5 рет сауып, 1 литрдей сүттен алады. Биелер сауылу кезінде олар алаңдамай тыныштыру үшін алдарына осындай азық жемдер салынады. Бие сауатын арнайы аппарат әзірленбегендіктен, мұнда әуелде сиыр сауға арналған тандем сауын жүйесін пайдаланады. Құрылғыны жетілдіріп, кеңейтіп, жылқыларды үйреткен. Цехтің жанындағы сарай да жаңа технологияларды қолдана отырып салынған. Сарайды германский технологиямен деп салынған. Даже ана құрамдары бәрі Германиядан келді. Жел соғып тұрады. Үстінен тағы вентиляционный несі бар. Далада сақылды. Өзіңіз көріп тұрсыз. Иістік жоқ артық. Жылқыға да жақсы. Және ана шыбын андайында кірмейді. Сауын цехында барлығы автоматтандырылған, тіпті жылқылар шөлдеген уақытта аузымен астауды басса жеткілікті. Қыстың күні су жылтылады. Мұндағы жылқының бәрі қазақы жабы тұқымды. Фермерлер осы тұқымнан басқа сүтті мол беретін жылқы тұқымының жоқ екенін өз тәжірибелерінен анықтаған. Жануарлар жергілікті климатқа бейімделген, қысы жазы далада жайылады. Сондай-ақ оларды күн суығанда да сауға болады. Биылғы жылы 700 бас қазіргі күн сауып отырмыз. Түнде 350, күндіз 350 бас. Енді былтырғыға қарағанда былтыр 450 бие сауылған. 400 литр ғана сүт алғанбыз. Биыл 2000 литр сүт алып отырмыз қазіргі күні. Армандау тағы да қыстай сауымыз ба деп отырмыз. Жұмыс жасалған. Селекцияны жүргізіп отыр. Ветврашпен зоотехник. Құрғақ жылқы сүтін өндіретін бірегей жобаның жалпы құны шамамен 1,5 миллиард теңге. Оның 30% меншік қаражат болса, 70% Қазагрофинанс компаниясы қаржыландырған. Бұл сомаға технологиялық жабдық, биологиялық актив жылқылар, техника сатып алынып, құрылыс-монтаждық жұмыстар жүргізілген. Қазақстанда шамамен 2 миллион жылқы, 1 миллиондай бие бар деп ойлаймын. Оның 10%, яғни 100 мыңдай бие саулатын болса, керемет болар еді. Қазақ халқының ұлттық тағамы ет десек, ұлттық сусыны қымыз болып табылады. Дайындау тәсілі сақталғанда ғана мұндай ас мәзірінің пайдалылығы еш күмән тудырмайды.